Assalamu alaikum қазақ елі. Бүгін Харекет қайырымдылық қоры Түркістан облысы Төле би ауданында қонақтамыз. Бүгін біз жай келген жоқпыз. Біз бұл ауданда алғашқы рет бір мұқтаж отбасыны баспанамен қамтамасыз етуге келіп тұрмыз. 441-ші баспананың иесін бүгін анықтайтын боламыз. Көпті табыстайтын осы Харекет қорына осы жақта бізде қолдау көрсетіп жүрген Төле би ауданы жастар ресурстық орталығына үлкен рахмет айтамыз. Және бүгін осы кісілермен бірге сол отбасыларды осындай керемет шаңырағына қазір тосынсый ретінде алып келетін боламыз. Құрметті ағайындар, міне Харекет қоры Төле би ауданына келіп 441-ші баспанасын бергелі тұр. Ол үйдің иесі Наралы деген ағамыз, бірінші топтағы мүгедек 5 баласы бар. Осы уақытқа дейін пәтер жалдап келген ағамыз қазіргі кезде Үйімшіл ауылында тұрады. Қазір біз осы жерден шығып, сол отбасының үйіне барып, сол отбасын алып келіп, өзінің үйіне кілт табыстайтын боламыз. Харекет қорына және бүкіл елге алғысымызды білдіреміз. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермендер, жаңағы айтып жатқан Наралы ағамыз міне осы үйді жалдап тұрады. Бұл үйдің өзі ішкі құрылысы бітпеген, оны жаңа көрдіңіздер. Енді қазір бұл кісілерге Харекет қорының дайындаған жаңағы үйіне қазір алып барамыз. Және оған қоса Балақай дүкенінің егелері бізге демеушілік білдіріп, қамқорлық жасап, осының 5 баласынан Наралы ағамыздың бастан аяқ киіммен қамтамасыз етіп береміз деді. Ал қазір бұл кісілер өздерінің үйлі болғанын білмейді. Бұл кісілерге біз тек қана бала шағаңызды алып барып киіммен қамтамасыз етеміз деп қана айтып қоямыз. Ал одан ары қарап дүкеннен шыққаннан кейін Наралы ағамыздың өзінің Құдай қаласа жаңа қонысына алып барамыз. Ендеше үйдің ішіне кірейік. Нұреке, үйіңіз құтты болсын. 441-ші баспана міне сізге бұйырды. Құтты болсын, Нұреке. Жаңа үйлеріңіз болады. Құтты болсын енді аға. Құтты болсын әкке. Мына үй сіздерге Харекет қорының Төле би ауданындағы алғашқы баспанасы. Жалпы Қазақстан бойынша 441-ші баспана. Нұреке, сіздердің отбасыңызға сіздерге табысталып жатыр. Құтты болсын, осы үйде тек қана той болсын. 2017 жылы соғылған жаңадан 4 бөлмелі, холы бар, барлығы жылулықпен қамтамасыз етілген, газы бар, светі бар, барлығы бар. Ленгердің орталығында 2-ші мектептің жанына, 4-ші мектептің жанына былай қарай, соңға да былай бара бересіз. Әкімшілік барлығы осы жерде жақын. Құдай қаласа құтты болсын. Ұйымдастырып міне бар адамдарға барлықтарына рахметімізді айтамыз. Жалпы күттіңіз бе, өзіңіз сендіңіз бе, біз барып айтқан кезде сізге үй беруіміз мүмкін? Жоқ, сендіңіз бе? Жаңа бұрған кезде не алдым да, адам көп болып тұрған. Сол кезде бірақ не алдым. Рахмет бәрі ұйымдастырған адамдарға осыны алсастып не алдым. Енді бұдан кейін осы үйге тек қуанышта келейік. Құтты болсын. Жеке үй бергендеріңізге рахмет. Мынандай үйде тұрған мен бақыттымын.